Біле жүргеніңіз жөн, айдарын жалғастырамыз. Бұл жолы 7-7 News-тың түсіру тобы шаһардағы Төребай Ақбозов атын еншілеген осы бір көшенің тарихын зерттеп көрді. Аймақтың ауыл шаруашылық саласын дамытуға сүбелі үлес қосқан бұл азаматты таразықтар қаншалықты таниды? Еліне сіңірген еселі еңбегі ел жадында ма? Аят Асқарбекұлы айтады. Ақбозов па? Білмеймін де. Шынымен айтайын, танымаймын. Жоқ, мен білмеймін, бердік емеспін, сондықтан білмеймін. Тараздық тұрғындардың жауабы осы. Әрине Төребай Ақбозовты танитын ешкімнің болмағаны өкінішті. Біле жүріңіз, Төребай Ақжолұлы 1910 жылы Әулиеата уезі Ботамойнақ ауылында дүниеге келген. 1935-51 жылдар аралығында бірнеше қызметте болды. Атап айтсақ, Байзақ ауданында агроном, жер бөлімінің меңгерушісі қызметін атқарды. Кейінірек Шу ауданында атқару комитетінің төрағасы болыпты. Толық ақпарат алу үшін мұрағатқа бас сұқтық. Төребай Ақбозовқа байланысты бір іс сақталған. Ол құжат ол кісінің Шу аудандық партия комитеті қатарына қабылдау туралы өтініші туралы құжат. Ол жерде өтінішімен қатар өз қолымен жазылған өмірбаяны, партия қатарына қабылдау туралы анкетасы және ол кісіге берілген мінездемелер сақталған. Төребай Ақбозов саналы ғұмырының 40 жылын халықтың қамы үшін сарп етті, өнегелі өмір кешті. Ал жақсының жүріп өткен жолы қашанда жалпақ жұртқа сабақ, келешек ұрпақ үшін үлгі болмақ. Аят Асқарбекұлы, Елнұр Мұхтаров, Ардақ Мақатов, 7-7 News.